Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Ұлттық арнада сәрсенбінің қорытынды ақпараты. Студияда мен Данияр Меңілбеков. Алдымен хабарымызға қысқаша шолу. Табысқа жету үшін қоғам сұранысына жауап беретін мықты партия керек. Елбасының төрағалығымен Нұр Отан партиясы саяси кеңесінің кеңейтілген отырысы өтті. Мектеп немесе баспана. Петропавлда бір үйдің әлегінен 1-ші қыркүйекте тапсырылуы тиіс мектептің құрылысы тоқтап тұр. Темекі тартуға тыйым салынған. Енді бұл талап жолаушылар пойыздарына да таралады. Ал енді бәрін рет-ретмен баяндасақ. Бүгін елордада тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаевтың қатысуымен Нұр Отан партиясы саяси кеңесінің кеңейтілген отырысы өтті. Онда ел дамуының негізгі бағыттары талқыланып, партия жұмысын қайта жаңғырту жайы қаралды. Елбасы жиында бірқатар саланың жұмысын сынға алды. Оның ішінде партияның фракциясына бейжай қарайтындар мен әкімдердің селқостығын баса айтты. Сондай-ақ сыбайлас жемқорлықпен күресте жаңа тәсілдер қолдану қажеттігіне тоқталды. Елбасы сенім, диалог, болашаққа нық қадам атты партия жұмысын жүйелі жаңғырту бағдарламасын ұсынды. Партия халыққа жақын болу керек. Нұр Отанның негізгі ұраны осыған негізделуі тиіс. Келелі кеңестің ашылуынан бастап елбасы осы мәселеге басымдық берді. Саяси тұрақтылық пен қоғам бірлігінің арқасында ғана дамуға мүмкіндік бар деді. Партиямыздың дамуының жаңа кезеңге келіп отырғанын бәріміз түсініп отырмыз, біліп отырмыз. Заман өзгерді. Жағдай өзгерді. Нұр Отан еліміздің жетекші күші ретінде саяси басшылықты бекемдеп стратегиялық бағыттан ауытқымыз үшін бүкіл қоғамды жұмылдыруға тиіс. Бұл қолашейін айтылған сөз емес. Біз Қазақстанның халықтың ортасындағы жетелейтін елді, түсіндіретін елге үйіміз. Егер де ондай рөлді орындамасақ, онда басқа партия келеді біздің орнымызға. Сондықтан жауапкершілікті нықты түсінуіміз керек. Фракция негізгі күш, бірақ оны елеп ескеріп жатқандар шамалы. Ескі әдістен әлі арыла алмай келеміз, деді елбасы. Сол себепті оның беделін арттыруға көңіл бөліну қажеттігіне тоқталып, фракцияның жетекшісін ауыстырды. Я предлагаю на должность руководителя нашей фракции мажлисе выдвинуть председателя мажлиса Нигматуллина Нурлана Зайроллаевича, если он не возражает. Я уверен, что он усилит работу партии. Елдегі жетекші саяси партияның атқарған еңбегі еселі. Дегенмен Нұрсұлтан Назарбаев партия нақты өзінің жұмысымен айналыспай отырғанын сынғалды. Қазіргі 24 жоба мен 200-ге жоқ түрлі есеп саяси ұйымның емес үкіметтің жұмысы. Ол үшін қаржыны рәсуа етудің қажеті жоқ деді. Сондықтан партияның барлық жобаларын қайта қарап шығуды тапсырды. Партияның барлық жобаларына мұқият қайта қарау керек. Олар нақты әлеуметтік топтарға арналуы тиіс. Партия мемлекеттік органдардың жұмысын қайталамауы керек. Партияның стилі басқа, жұмысы басқа. Мәселен, мирас қоғамдық кеңесі бар. Оның әлеуетін пайдалану арқылы зиялы қауымды рухани мәселелер шешуге жұмылдыруға жет. Мен зиялы қауымым, мен жазушымын, мен композитормын деп тек қана сынауменен ғана болу керек пе? Зиялы қауым халықтың бастаушысы болу керек, алдында жүретін, жол көрсететін, әр уақытта солай болған. Қазіргі таңда сайлау алды бағдарламаның 70% іске асқан. Алайда негізгі бағыттар әлі орындалмай отыр. Оларды қолға алып жүзеге асыруға ешкім асығар емес. Әкімдер де партия жұмыстарына селқос қарай. Елбасы олардың қазіргі істеріне көңілі толмайтынын айтты. Мен қазақтың жағдайын білемін ғой. Екі қошқардың басы бір қазанға сыймайды. Облыстарда содан кейін төбелесті бастаймыз жан жақтан. А егер оны жасамайық десек, онда неге жұмыс істемейсіңдер, әкімдер? Партия өз алдына, менің жұмысым мұн жақта өз алдына. Ондай болатын болса, бер ана басқа адамға. Ондай жасамайық десеңдер, партияның жұмысына апта сайын, ай сайын көңіл бөліп, авторитетін көтеріп отырларың керек. Сендерді сайлаған солар. Тұңғыш президент медиа саланың проблемаларына да тоқталды. Қазір шындыққа жанаспайтын ақпарат таратушы арналар көбейген. Жергілікті қарапайым мәселелер республикалық деңгейге дейін көтеріліп, қоғамдық санада жалған түсінік қалыптасып жатыр. Нұрсұлтан Назарбаев шенеуніктер тарапынан редакторларға қысым көрсетіліп жатқанын да айтты. Сыни материал жасағандардың жолын кесіп, кедергі жасағысы келетіндерге бұдан былай жаза қатаңдайды. Центральные наши информационные каналы тоже сидят молча. Орталық ақпараттық арналарды жаға ашпай. Бұрын ақша талап етіп бүркітетін редакторларды жазалайтын еді. Қазір керісінше, журналистерді бірдеңе жазсаң, жұмыстан қуыласың дейтіндер көбейген. Егер тағы біреу қоңырау шалып, қорқытып бүркітсе, қандай лауазымда отырса да жұмыстан шығарылады.
Жең ұшынан жалғасқан жемқорлық мәселесі тағы бар. Бізде құқық бұзушыларды қорғау жойылар емес, ал олармен күресудің жолдары айтылмайды. У нас никаких идей. Ешқандай идея жоқ. Қылмыспен күресу жұмыстары ұйымдаспаған. Бұған партияда, үкметте, әкім қараларда, тіпті президент аппараты да асықпайды. Жоғары оқу орындары сыбайласып әрекет ету ордасына айналған. Оқуға түспек түгілі сессияны жауып тәуір бағалы үшінде ақы дәмететіндер бар. Елбасы осының бәріне көз жұмып отырған оқу орындарының басшылығын сынады. Ұзақ уақыт табандап отырған ректорлардың мәселесін білім министріне майшаммен қарауды тапсырды. Ректорларменен жұмыс істеу керек. Бірнеше жылдан, 20-10 жылдан отырған ректорлар бар. Қайда министр образования Новый? Сен соның бәрін қара. Жұмысты істейтін, жаны ашитын, балаларға білім беретін адамдарды қалдыру керек. Ол кезде барлығы қазір саған шығады. Мына жерден Астанадан, ойбай, байқа, ананы сөйт, мынаны сөйт, телефонный право. Оны жасамасаң, білім саласында іштеме жасай алмайсың. Нұрсұлтан Назарбаев бұл мәселе қауіпсіздік кеңесінің талқылауына да шығарылатынын айтты. Ел бесігі ауыл. Сол бесіктің тербелуіне теңдей жағдай жасалуы тиіс. Елбасының тікелей тапсырмасымен арнайы жоба қолға алынған болатын. Бірақ ол инфрақұрылымды дамытумен шектелді. Негізгі межесі жұмыс орындарын құру, жастарды тарту істері ілгерілемей тұр. Жұмыс орындарын ашу, оларды ауылдарда тұрақтау. Кім ертең жұмыс істейді ауылда? Үкімет осы мәселемен айналысып, нақты шаралар. Қазір енді урбанизация деген жүріп жатыр, қалаға қарай көшу, оны тоқтату мүмкін емес. Мәжіліс пен мәслихаттардың келесі сайлауы конституциялық мерзім бойынша өтеді. Жиында осы мәселеге нүкте қойылды. Тұңғыш президент халықпен жұмыс жүргізудің негізгі қағидатын жолға қою керек деді. Ел мүддесіне сай келетін бағдарламаларды қолға алу қажет. Бүгін айтылған түйткілді мәселелердің барлығы Нұр Отан фракциясының қатысуымен өтетін үкіметтің арнайы отырысында тағы да талқыланбақ. Әрі жұмыстардың барлығы жариялы түрде баяндалады. Сондай-ақ Қазақстанның тұңғыш президенті ел алдында тұрған экономикалық проблемаларға тоқталып, тұрақты өсімді қамтамасыз ететін жаңа шаралар ұсынды. Нақтырақ айтсақ, бизнес үшін салық ауыртпалығын төмендету арқылы экономикаға салықтық ынталандыру тетіктерін енгізу қажет. Сондай-ақ бюджеттің саясатын қайта қарау қажет. Мемлекеттік сатып алулар ашық емес және сыбайлас жемқорлық жаппай белең алған салаға айналды. Құны 1,8 триллион теңгені құрайтын мемлекеттік сатып алулардың 65% бір көзден жүзеге асқан. Мемлекеттік сатып алулар туралы заңды өзгерту керек. Сонымен қатар елбасы белсенді сауда саясатын жүзеге асыру және қаржы секторын тұрақтандыру шараларын қабылдаудың маңыздылығын атап өтті. Нұрсұлтан Назарбаев жасанды интеллектіні жан-жақты дамытуға мүмкіндік беретін заңнамалық база әзірлеуді. Сондай-ақ осы саланы кәсіпкерлік және ғылыми тұрғыдан қолдау үшін экожүйе қалыптастыруды ұсынды. Партияның саяси кеңесі бюросының жаңа мүшелері де таныстырылды. Оның құрамына Егемен Қазақстан Республикалық газетінің басқарма төрағасы Дархан Қыдырәлі және Жас Отан жастар қанатының көшбасшысы Дәулет Кәрібегенді. Асима Нұрбайқызы, Замир Убайдаев, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев бүгін Түркістан облысының әкімі Өмірзақ Шөкеевті қабылдады. Кездесу барысында президентке өңірдің биылғы 7 ай ішіндегі әлеуметтік-экономикалық дамуы, сондай-ақ арыстағы қалпына келтіру жұмыстарының барысы мен Түркістандағы құрылыстар жөнінде баяндалды. Кездесудің қорытындысы бойынша президент әкімге бірқатар нақты тапсырма берді. Мемлекет басшысы Қостанай облысының әкімі Архимед Мұхамбетовті де қабылдады. Президентке өңірдегі астық жинау жұмыстарына дайындық жайы, агроөнеркәсіп кешенінің дамуы, сондай-ақ машина жасау саласындағы инвестициялық жобалардың жүзеге асырылу жөнінде мәлімет берілді. Қасым Жомарт Тоқаев астық жинау науқанын уақытылы жүргізудің және тұқым қорын дайындаудың маңыздылығын, сондай-ақ тұрғын үй құрылысының қарқынын арттыру және Қостанай әуежайын қайта жөндеу қажеттігін айтты. Мемлекет басшысы Архимед Мұхамбетовке Арқалық қаласының жылу беру жүйесін қайта жөндеу жөнінде ұсыныс беруді тапсырды. Президент сондай-ақ C5+1 форматындағы жоғары деңгейдегі кездесуге қатысу үшін Нұрсұлтан қаласына келген ақш мемлекеттік хатшысының саяси мәселелер жөніндегі орынбасары Дэвид Хейлді қабылдады. Аталған формат экономика, экология және қауіпсіздік салалары бойынша Орталық Азиядағы 5 ел мен ақш арасындағы көпжақты өзара ықпалдастықтың тетігі саналады. Кездесу барысында тараптар Қазақстан мен ақш арасындағы стратегиялық серіктестікті кеңейту, терроризмге қарсы іс-қимылдар, сондай-ақ Ауғанстанда әлеуметтік-экономикалық
экономикалық тұрғыдан қалпына келтіру мәселелері жөнінде пікір алмасты. Қазақстан президенті екі мемлекет басшылары арасындағы тікелей телефон байланысы туралы келісімге қол қоюға мүмкіндік берген үшін Америка тарапына ризашылық білдірді. Америкалық дипломат еліміздің әлеуметтік экономикалық дамуы мен демократиялық үдерістерді нығайту жөніндегі Қазақстан президентінің алға қойған мақсаттары мен міндеттерін қолдайтындығын атап өтіп, оларды іске асыру үшін көмектесуге дайын екенін айтты. Хабарымыз жалғастырамыз. Көптен күткен қуаныш. Бүгін Нұрсұлтан қаласында берекелі баспана бағдарламасы аясында 300-ге жуық отбасына баспана кілті табысталды. Жалға берілетін пәтерлерге көпбалалы отбасылар мен әлеуметтік көмекке мұқтаж топ өкілдері ие болды. Айта кетейік, қазіргі таңда елордада 47 мың адам үй кезегінде тұр, олардың 3 мыңнан астамы көпбалалы отбасылар. Жетпісі жастағы Айне Бәженің қуанышында шек жоқ. Он баланың анасы 12 жыл сарғая күткен пәтерге қол жеткізді. Бір бөлмелі пәтерді бүгін үлкен той болады, дейді 33 немеренің әжесі. Бүгін туыс туғанға хабарлап, сүйінші сұрап енді қуанышымызды бөлісеміз. Міне, сендердеге бөлісіп жатсыңдар, енді сендерге де дән ризамыз, қарғадарым. Айне Бәже сияқты бүгін 298 отбасы жаңа баспанада қоныс тойын тойлайды. Жалға берілген 1, 2, 3, 4 бөлмелі пәтерлердің ай сайынғы төлемі небәрі 5-10 мың теңге аралығында. Тұрмысы төмен және көп балалы отбасылар жағдайын түзеп, еңселерін тіктегенше осы пәтерлерді паналамақ. Біздің қаламызда қазір 47 мыңнан астам кезекте тұрған әр саладағы азаматтар кезекте тұр. Әлеуметтігі төмен, мүгедек адамдар, жалғыз басты аналар, көп балалы аналар, Ұлы Отан соғысының ардагерлері, жалпы және жетім қалған балалар. Сондықтан да барына сат-сатымен өзінің кезегімен беріледі. Накова Жамиля Сансызбаевна шақырылады. Осылай кеше ғана бос тұрған ойын алаңы балашағаға пәтерлер іші жанға толды. Айта кетейік, жыл соңына дейін шамамен 2000 пәтер беріледі деген жоспар бар. Армангүл Тоқтамұрат, Еркінжан Керімжан, Ұлттық арна. Петропавлда бір үйдің әлегінен бірінші қыркүйекте тапсырылуы тиіс болған мектептің құрылысы тоқтап тұр. Баспана иесінің айтуынша, жергілікті әкімдік берген екі пәтердің аумағы тар, ал айырбас тиімді болу үшін тағы да осындай екі пәтер беру керек екен. Мәселенің мән-жайын тілшіміз анықтап көрді. Алтынсарин көшесіндегі екі қабатты мына үйде қазір 9 адам тұрып жатыр. Былтыр бұл жерге мектеп салу үшін тұрғын үй коммуналды шаруашылығының мамандары мен тұрғындар кездесіп, соңғылары қаладан 3 бөлмелі пәтерге көшуге келіскен. У меня в документах написано «жилой дом». Общей площадью 247 квадратов. Құжаттарымда аумағы 247 шаршы метр, пайдала аумағы да 247 шаршы метр деп жазылып тұр. Бірақ біз үстіңгі қабатында ғана тұрамыз. Сондықтан әкімдік бізге тек 87 шаршы метрге айырбастаймыз деп екі пәтер берді. Біз бұған келіспейміз деп сотқа жүгіндік. Соның нәтижесін күтіп отырмыз. Шешім шықпай, олар бізді үйден шығара алмайды. Билік өкілдерінің айтуынша, бұл үйдің құны 16 миллион 800 мың теңгеге бағаланған. Ал әкімдік 26 миллионға екі пәтер сатып алып, құжаттар мен кілттер үй иелерінің қолында. Данный дом уже находится в собственности ГУ отдела жилищных отношений. Қазіргі уақытта бұл үй тұрғын үй қатынастары мекемесінің меншігінде. Сондықтан бұрынғы иелерінің әрекетін біреудің меншігін заңсыз иемдену деп бағалаймыз. Құжаттарға қол қойылған, олар келісімін берген, тиісті пәтерлерін алды. Әкімшілік сотқа арыз берулеріне болады, бірақ үйді босатпай тағы да пәтер сұраулары заңсыз деп есептеледі. Қазір бұл болашақта салынуы тиіс мектептің аумағында қалған жалғыз үй. Басқалары пәтер алып көшіп кеткен. Қалған жалғыз отбасы 240 шаршы метрлік даңғарада үйде тұрып жатыр. Көшуге үзілді кесілді қарсы. Бұл жерде мектептің спорттық залы болуы тиіс, бірақ мына үй сырылмай орнында тұрғандықтан қазір құрылыс жұмыстары кешеуілдеп жатыр. Ал баспананың иелері әкімдіктің ұсынысымен келіспегендіктен енді бұл жұмыстар мүлдем біразға дейін тоқтап қалуы мүмкін. Мектептің құрылыс жұмыстары енді қашан басталатыны белгісіз. Себебі әкімдік пен үй иелерінің ортақ мәмілеге келе алмауы білім ордасының салынуына тұсау болып отыр. Солтүстік Қазақстаннан Сағындық Сәбитұлы, Ерлан Қали, Қазақстан Ұлттық арнасы. Оқушылар үш ауысымда оқитын мектептерді азайту үшін биыл бюджет қаржысына 35 білім ошағы салынады. Соған қарамастан мұндай мектептердің саны азаймай тұр. Әсіресе Елорда мен Алматы секілді ірі қалаларда үш ауысымды мектептердің саны қайта арта түскен. Өйткені қалаға көшетін халық саны көбейді. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев мұғалімдердің тамыз конференциясында бұл мәселені шешуді тапсырды. Тақырып тәріптесін Дулат Әбибулаев жалғастырсын.
Талғар ауданының Қызылту ауылындағы 788 оқушыға арналған мектепке биыл шамамен 1700 оқушы келеді. Ондай орынға арналмаған білім ордасы 3 ауысымға көшуге мәжбір болған. Бірінші кезеңіміз басталады 8:00-де, екінші кезең 11:05-де, үшінші кезеңіміз 14:15-де басталады. Үш кезеңде бізде тек қана бастауыш сынып оқушылары оқиды. Өйткені жылдан жылға класс комплект көбейіп отыр. Бірінші сыныпқа бізде 8 класс комплект болады, 162 бала қазіргі уақытта тіркелді. Жалпы оқу жылдарында біз 200-ден асады бірінші сыныптың оқушылары. Баланың көптігі білім сапасына әсер етері айтпаса да түсінікті. Былтыр Алматы облысында 3 ауысымда 30 мектеп болса, биыл олардың саны 50-ге жеткен. Астанамызда да осындай үрдіс. Елорда әкімдігі бұл жұмысқа бизнесті тартпақ. Бізде былтырғы оқу жылында 5 мектеп болса, жаңа оқу жылында 7 мектеп болады деп жоспарлап отырмыз. Қазіргі уақытта бізде 11 инвестор бар. Олар алдағы 3-4 жыл ішінде мектеп салынып, осылайша 10 мың орынға жекеменшік мектептер ашылатын болады. Президент тамыз кеңесінде мәселені шешу үшін министрлікке ішкі көші-қон процесін жетіп ақылап, мектеп мұқтаждығын алдын ала жоспарлауды қатаң жүктеді. Дулат Абибуллаев, Амангелді Сейітхан, Айдын Нұрғалиев, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Осы тақырыпты жалғастырсақ, білім беру күніне орай мектепке жол республикалық акциясы өтті. Қазақстан халқы ассамблеясы қайырымдылық керуені шарасы аясында жыл сайын аз қамтылған және көпбалалы отбасылар, мүмкіндігі шектеулі балаларға қолдау көрсетеді. Бұл жолы елордалық 46 жеткіншекке мектеп формасы мен оқуға қажетті құрал-жабдықтар табыс етілді. Кімге қандай көмек керектігін этномәдени бірлестік өкілдері ата-аналармен келісе отырып шешкен. Сондай-ақ балаларды оқу жылына даярлауда қаладағы ірі сауда орталықтары да атсалысты. Алдын ала ата-аналарына хабарласып, сұрадық, қандай көмек керек деп. Енді біреулер киім керек деп атыр, біреулер сумка керек деп атыр, біреулер кенсе тауарлары керек деп жатыр. Сол әр түрлі нелер сұраныстарын енді қамтимыз деп ойлап отырмыз бүгін. Бір бала мен екі бала бір үйден барып атқаннан кейін ол өте әжептәуір қиындық тудырып атады. Енді қазіргі кезде бар дегенмен де, егер мынадай көмек болып атса, ол нұр үстіне нұр болар еттейміз. Бір балаға кемінде 100-150 мың ақша кетеді. Тіпті жартысының жартысын жапса да, азғантай болса да, көп көмек болады ол ата-аналарға деп ойлаймын. Осы білім беру тақырыбына қатысты тағы бір ақпарат. Жоғары оқу орындарына берілетін оқу гранттарының саны артқанымен жатақхананың жыры әлі бітпей тұр. Алматыдағы Қаныш Сәтбаев атындағы Қазақ ұлттық техникалық зерттеу университетіне биыл оқуға түскен студенттерге орын жетпей жатыр. Ал алыс елді мекеннен келген жастар көше жағалап пәтер іздеп жүр. Сондықтан бүгін армандаған оқуына түсіп, алаңсыз білім алсам деп оқуға келген студенттердің ата-аналары шу көтерді. Тілшіміз Нұрхан Нұрланұлының материалын көрсек. Ақтөбе қаласының тұрғыны Гүлжан Қалиева мемлекетті грантты жеңіп, студент атанған қызына жатақханадан орын тимегендігіне наразы. Ол жатақхана алатындардың алғашқы тізімінде болғанымен, бүгін тізімнен сызып тастаған, ал оның себебін ешкім түсіндірмеген. Ренжиміз, ашулымыз, қатты ашулымыз, далада қаңғып қалып жатыр балдарымыз. Ту Ақтөбеден келіп, екі күн қаңғып, мен қазір баламды далаға тастап кете алмаймын, қыз баланы. Осы маңда Қаныш Сәтбаев атындағы Қазақ ұлттық техникалық зерттеу университетіне қарасты 7 жатақхана бар. Ал мына 450 орындық студенттер үйі қазір күрделі жөндеуде тұр. Ол 90 айына дейін пайдалануға беріледі және сол кезде ғана барлығына орын жеткілікті болады дейді университет басшылығы. Ал ата-аналар оған дейін қайда барамыз деп наразылықтарын білдіруде. Университет басшылығы ата-аналарға балалар үшін шағын қонақ үй немесе пәтер жалдап тұруды ұсынған. Тіпті олар оқу орнына жақын маңдағы хостелдердің де тізімін іліп қойған. 21-ге де бүгін айтып еді. Студент көп болса ол сендердің проблемалары. Мен мына жерде туысым жоқ, басқам жоқ, квартираға тастап кете алмай, мен қызым кеше бір ай алдын 16-ға толды. Университет проректорының сөзінше, биыл бірінші курсқа 2500-ге жуық талапкер қабылданған. Солардың ішінде 1037 студент жатақхана алуға өтініш берген. Ал тізімге ілінгендердің саны 1200. Алайда бұдан басқа 450 адамға арналған студенттер үйі жөнделіп жатыр. Сондықтан орын жетпейді. Енді 90 айына дейін күтсін дейді ол. Приоритет заселения сначала отдается.
Біз жатақананы алдымен жетімдер мен мүгедектер атаулы әлеуметтік көмек алушыларға береміз. Тізім солай жасалады. Орын қалса, бәріне міндетті түрде береміз. Бұрын бірінші курстарға қатысты мұндай мәселе болмаған, өйткені барлық жатақхана жұмыс істеп тұр. Бірнеше күннен бері балаларын жатақханаға орналастыра алмай, зыр жүгірген ата-аналар орын табылады деп үміттеніп отыр. Егер бұдан нәтиже болмаса, амалсыз жөнделіп жатқан жатақхананың біткендігін күтеді. Бірақ олар қыс басталғанша, әлі оң-солын танымаған баланы кімге сеніп тапсырамыз деп алаңдаулы. Нұрхан Нұрланұлы, Ержан Жаңбырбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Жақан жаңалықтарын бір шолып өтейік. Сирия президенті Башар Асадтың әскері 2014 жылдан бері оппозицияның қарамағында болған Хан Шейхун қаласын алуға жақын. Ол көтерілісшілердің соңғы ірі бекінісі. Үкімет армиясына Ресей көмектесіп жатыр. Бақылаушылардың пікірінше, Хан Шейхунды қайтарса, Сирия қарулы күштерінің елдің солтүстік батысындағы ықпалы күшейеді. Азаматтық соғыс 8-ші жылға ұласқанда Асад армиясы Ресей мен Иранның көмегімен елдің басым бөлігінде көтерілісшілерге тойтарыс берді. Бұл жолға операция сәуірдің соңында басталған еді. Содан бері жүздеген адам қаза тауып, мыңдаған сириялық Түркияның шекарасына қарай босып кеткен. Израиль премьер-министрі Бениамин Нетаньяхудың әйелі Сара Нетаньяху Киевте өзіне ұсынылған нан мен тұзды жерге тастады. Сол үшін ол қазір әлеуметтік желіде үлкен сынға ұшырап жатыр. Еврей мемлекеті үкімет басшысының өзі Каравайдан дәм татқаннан кейін жұбайына нан үзіп берген, алайда әйелі оны қабылдамады. Дегенмен Нетаньяху зайыбының бұл әрекеті қате болғанын жоққа шығарып отыр. Ал израильдік раввиндердің бірінің айтуынша, Каравай израильдің дәстүрлі кошер наны болмағандықтан Сара Нетаньяху оны жеуден бас тартқан. Батыс Қазақстанда жергілікті билік өкілдері жер телімін саудаға шығару мерзімін бұзған. Бұл туралы кәсіпкерлер палатасының сарапшылары мәлімдеді. Орал қаласы мен Бөрлі, Бәйтерек аудандарында осындай 16 дерек тіркелген. Жергілікті билік өкілдері 90 күннің ішінде аукцион өткізуі қажет, бірақ жер кодексінде қаралған бұл талап орындалмапты. Облыстық жер қатынастары басқармасының өкілдері мұның себебін 3 айда барлық рәсімді орындау мүмкін емес дейді. Жалпы жыл басынан бері палатаға кәсіпкерлерден 117 шағым түскен, олардың 30% осы жер беру мәселесіне қатысты. Кәсіпкерлердің жұмысын жеңілдетеді деген zem.kz ақпараттық порталы да тұралап тұр. Геоақпараттық портал жұмыс істемейді. Кәсіпкерлер жер телімдер жайлы толық мәлімет алмай отыр. Мұны жер қатынастары басқармасының өкілдері де мойындады. Жыл соңына дейін жұмыс істеу керек дейді. Кәсіпкерлер құқығы бұзылмас үшін біз әрқарай да тиісті органдарға жүгінеміз. Хабарымыз жалғастырамыз. Қазақстанда жолаушылар пойыздарында темекі тартуға тыйым салынады. Бұл туралы жолаушылар тасымалы акционерлік қоғамының өкілдері мәлімдеді. Индустрия және инфрақұрылымды даму министрлігінің жарлығымен жаңа ереже тамыздың 28-нен бастап күшіне енеді. Бұған дейін вагондар арасындағы жабық орындарда шылым шегуге рұқсат етілетін. Темекі түтініне шағымданушылар көп болғандықтан компания осындай шешім қабылдапты. Ал тыйымды елемегендер 5 айлық есептік көрсеткіш көлемінде әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Жолаушылар тасымалының тағы да бір жаңалығы бар. Өткен жылы енгізілген 1000 теңге алымды алып тастадық. Қазір билет қайтарған кезде сізден 1000 теңгені алмайды. Егер билет бір сағат қалған кезде пойыздың жүруіне, немесе бір сағат кейін пойыз жүріп кеткеннен кейін, сізге билет құнының 70% қайтарады, 30% ұстап қалады. Ал бұрынғы 1000 теңгені біз алып тастадық. Павлодар мұнай химия зауыты жылдағыдай егін орағы қарсаңында жөндеуге тоқтамайтын болды. Яғни күзгі жиын терім барысында шаруалар жанар жағармайдан тапшылық көрмеуі тиіс. Одан бөлек кәсіпорын биыл мұнайды өңдеп, одан 5 миллион 400 мың тонна дайын өнім алуды жоспарлап отыр екен. Бұл соңғы 20 жылдағы рекордтық көрсеткіш болмақ. Әлемдік стандарттарға сай жаңғыртылған өндіріс ошағында осы өңірдегі тілшіміз Болат Аманбаев болып қайтты. Павлодар мұнай химия зауытындағы жаңғырту жұмыстары былтыр аяқталды. Соның нәтижесінде күкірт өндіру және изомерлеу қондырғылары іске қосылды. Өндірісті әртараптандыру арқылы қалдық өңдейтін бірнеше цех ашылды. Енді К4, К5 жоғары октанды бензин стандарт бойынша шығарылады. Ал негізгі өнім шикі мұнайды өндіру көлемі соңғы 20 жылда болмаған деңгейге жетпек. В этот год мы запланировали перерабатывать
порядка 5 400 000. Биылғы жылға 5 400 000 тонна шикі мұнайды өндіріп, одан 1,5 миллион тонна бензин алу жоспарланып отыр. К4-92-95-98 маркалы сапалы бензин. Одан басқа 1 600 000 тонна дизель отын өндіріледі. 200 000 тонна авиакеросин. Дизельного топлива порядка 200 000 авиационного топлива. Өндіріс қуатының артуы заманауи технологияның арқасы. Шикізатты терен өндеу құрылғылары тегіс жаңартылған, ал гидравликалық, пневматикалық, электромеханикалық жүйелер жаңа тәсіл бойынша қолданылады. Қазіргі уақытта зауыт Ресейдің Батыс Сібір аймағынан келетін мұнайды ғана өндіріп жатыр. У нас на заводе технология разработана. Біздегі зауыт технологиясы Батыс Сібір аймағының мұнайын өндіруге негізделген. Мәселен, Ақтөбе мұнайы келетін болса, бүкіл технологияны қайта өзгерту керек. Отандық өнім құрамында күкірт және парафин көп. Бұл дайын өнімнің сапасын бұзады. Бір айта кетерлігі, Павлодардағы зауыт жылда күзгі орақ кезінде тоқтап, жөндеу жүргізілетін. Биылдан бастап бұл мәселе шешімін тапты. Шаруалар жанар-жағармай тапшылығын сезбейтін болады. Жаңғырту жұмыстарынан кейін 3 жылда бір рет тоқтайтын болдық. Осы жылы біз майдың аяғымен июньдің басына 20 күнге зауытымыз тоқтап, қазір штатты режим жұмыс істеп тұр. Және де 30-шы 40-йық менен 23-шы қазан арасында бір екі установкамызды планы тоқтататын жұмыстарымыз бар, жағдай жұмыстасын. Но бірақ ол кезде зауытымыз жил жанармай және де автор жанармайын қалай халыққа өзіміздің жаңағы республиканский жаңағы рынка қалай беріп отыр, солай беріп отырады. Демек, жылдағы жанар жағармай жыры биылдан бастап сиелет. Бұл еліміздің отын энергетика саласында тұрақты даму бар екендігінің айғағы. Болат Аманбаев, Ерлан Омашев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Павлодардан. Ұлытау өңірінде рухани жаңғыру бағдарламасы аясында 2-ші Жезгей халықаралық музыка фестивалі өтеді. Осы айдың 22-сі мен 24-ті күндер аралығында өтетін шара барысында халықаралық туристік форум және ауыл жастарының жиыны ұйымдастырылады. Фестиваль өтетін Ұлытау ауданының Болатсай өңірінде құрылған этно ауылда бірнеше елден келген кәсіби ұжымдар өнер көрсетеді. Сондай-ақ ұлы дала дүбірі ақындар айтысы жиналған жұртты жырмен сусындатпақ. Қазір этно ауылда 30 киіз үй орнатылып, фестивальге соңғы дайындық шаралары жүргізіліп жатыр. Фестивальге Италия, Испания, Сербия, Венгрия және Қазақстан өкілдерінен 6 кәсіби ұжым қатысады. Қазақ туризм ұлттық компаниясы, акционерлік қоғамы, ЮНЕСКО бюросы, туризм саласында халықаралық сарапшылар, туризм қауымдастықтарының өкілдері, тур операторлар, ғылыми зерттеу институттары, этнографтар қатысады. Батыс Қазақстанның Тасқала ауданында тұңғыш рет бабадан қалған бар байлық атты жайлау фестивалі өтті. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ұйымдастырылған шарада алты ауданның мәдениет қызметкерлері сынға түсті. Қыз-келіншектер сиыр мен бие саудан, ою-өрнек салу, ши тоқудан шеберліктерін көрсетті. Ал ерлер жағы арқан тартып, асық атып, серке көтеріп, ат ерттеуден бақ сынады. Аламан бәйге мен жүйрік тазы жарысы да көрерменнің айызын қандырды. Салт дәстүрді насихаттап, әдет ғұрыпты жаңғыртқан шара тартысты өтті. Құрт жасауда ептілігі мен шапшаңдығын танытқандар тағамның пайдасы мен таңсық түрлерін тәптіштеп айтты. 12 түрі бар екен құрттың. Қара құрт, сықпа құрт, жас құрт, қатпа құрт, ежегей құрт. Ежегей деген ол бармақтың басындай құрт екен. Оны бір шелек көк сүтке, екі шелек ақ сүтті қосып, қаймақ айырылмаған, қайнатады екен. Сәрсенбі ақпаратын осы жерде қорытындылап, сөз көзегін ауа-райы болжаммен таныстыратын әріптесім Арай Кенжинаға берсем. Арай, қайырлы кеш. Қайырлы кеш. Ертең ел аумағында қандай ауа-райы болады және шетелден келген ақпаратпен бірер секундтардан кейін таныстырамыз.